Ал Вашингтонда бетперде киюге тыйым салынбақ. Арнайы заң жобасы қазір қызу талқыланып жатыр. Бірақ бұл жалпыға ортақ ереже емес. Қылмыс жасау мақсатында бет жүзін тұмшалайтындарға қатысты. Себебі шаһарда қылмыс күрт көбейді. Әсіресе былтыр адам өлтіру 35% артқан. Жалғас Садыбекұлы тарқатсын. Соңғы жылдары ақштағы ірі қалалардың көбінде қылмыс азайып жатса, Вашингтонда керісінше зорлық-зомбылық өршіп кетті. Әсіресе адам өлтіру қылмысы көп тіркелген 5 қаланың қатарына қосылды. Былтыр 274 адам кісі қолынан қаза тапқан. Вашингтонның оңтүстік шығыс бөлігі тал түс. Көшедегі бақылау камерасына жазылған видеодан артына алаңдай қарап жүріп бара жатқан жігіт пен оған қарсы келе жатқан адамды көруге болады. Кенет жол шетіне тоқтаған көліктен жүгіре шыққан бетперделі күдіктілер оларға автоматтық қарудан оқ жаудырады. Салдарынан екеуі де оқиға орнына көз жұмды. Бұл қылмыс бастауыш мектеп пен балабақша маңында болды. Өткен аптада Трамп әкімшілігінің бұрынғы лауазым тұлғасы оның көлігін ұрламақ болған қылмыскердің қолынан қаза тапты. Ақ үйге қол созым жерде болған бұл қылмыс бүкіл елді дүр сілкіндірді. Ал бұған дейін Генри Куалер есімді конгрессменге үш күдікті үйінің жанында қару кезеніп көлігін ұрлап кеткен еді. Олар маска киіп алған, бірақ жас жігіттер екені көрініп тұрды. Менің каратеден қара белбеуім бар, алайда сізге үш адам қару кезеніп тұрса тәуекелге барудың қажеті жоқ. Бұл оқиға Капитолийде бір мильдей жерде болды. Ол маңда көптеген депутат тұрады. Ал былтыр қылмыскерлердің қолынан қаза тапқан тұрғындардың әрбір 10-шысы 18-ге толмаған жастар. Мұның бәрі қылмыстық заңнаманы босаңсытуға бағытталған реформаның салдары дейді Колумбия округінің мэрі. Сондықтан Вашингтон қарумен жасалатын қылмысқа, есірткі саудасына, топ болып тонаушыларға қарсы жазаны қатаңдататын және полиция құзырын кеңітетін заң бекітпек. Сонымен қатар COVID кезінде тоқтатылған бетперде киюді шектейтін заң талабы қайта күшіне енеді. Қаламызда ешқандай зорлық-зомбылыққа жол бермеуге тиіс және адамдар арасында қалыптасқан бұзақылық пен қылмыс жасаса да жазадан сытылып кетуге болады деген түсінікті жоюымыз керек. Осы заң бізге мұны өзгертуге көмектеседі. Былтыр қалада көлік ұрлығы екі есе көп тіркелген. Мыңға жоқ темір тұлпар қолды болды. Биыл да бұл қарқын бәсеңсімеген секілді. Жыл басталғалы 60-қа жуық жүргізуші зардап шекті. Қарумен жасалатын қылмыстар негізінен шаһардың қара нәсілді азаматтары көп тұратын аймағында жиі тіркеледі. Ал ондағы тепсе темір үзетін жігіттердің көбі жұмыссыз, нақты кәсібі де жоқ. Жалпы шаһардағы 100 мыңдай адамның айлығы шайлығына жетпейді. Сондықтан сарапшылардың айтуынша, қылмыстың себебіне үңілмей, жазаны қатаңдатып, оның салдарымен қанша күрессең де елеулі нәтиже бола қоймайды. Жалғас Садыбекұлы, ақш, Вашингтон.